Конституциялық құрылымның мәселелері мен ұлт көшбасшысының орны. Қазақстан тарихшыларының биылғы үшінші конгресі осындай атаумен өтуде. Онда еліміздің марқасқа зерттеушілері сөз қозғап келелі тұжырымдар жасады. Ұлттық конгресс құрылған 4 жыл ішінде қол жеткен жетістіктерін қорытындылап, нәтижесін жұртшылыққа жариялады. Ал этнографиялық, фольклорлық бағытта тың деректер тауып, ғылыми мақалалар жазған жас ғалымдар сертификаттармен қомақты ақшалай сыйлық тарға ие болды. Ең бастысы жиналған зиялы қауым бүгінде ақиқатқа айналған кешегі күннің ақтаңдақтары жайлы мол мәлімет тыңдап қайтты. Осыдан 25 жыл бұрын бұны айтқызбады. Ендігі мүмкіндік туды. Түрік әлемі тарихына көңіл бұруымыз керек. Әбден бұруымыз керек. Өйткені біздің келешегіміз осы түрік халықтарының бірлігінде. Оны көрсету үшін біз ортақ тарихи тағдырларды көрсетуіміз керек. Әбден жан жақты. Келесі проблема бұл дала өркениеті. Тарих ғылымы өзінің іздену үдерістерінде қандай әдістер пайдалануы мүмкін? Ол біріншіден айталық антропология, археология. Одан тіпті қазір космос арқылы зерттеу жұмыстарын жүргізетін аэрофотосъемка дейді ғой, популяциялық генетика деген бір керемет тамаша адамы бар. Ол мына адамның шыққан тегін зерттеу, қаны құрамын зерттеу биология ғой шын мәнінде. Бірақ өзі бір қызығы, әр ұлттың өзінің генотипі болады екен. Айта кетейік, отандық тарих ғылымын жаңа деңгейге көтеріп, зерттеу жұмыстарын жүйелеуді, мәдени рухани мұраларды кеңінен насихаттауды көздеген тарихшылардың ұлттық конгресі 2011 жылы құрылған болатын.